Хабар 24 арнасында жаңалықтар уақыты, студияда Қуаныш Асанқызы, осы атты көретіндеріңіз. Сингапурда өткен робототехника жарысынан еліміздің оқушылары жеңіспен оралды. Жас өрендер 192 мемлекеттің ішінен үздік шықты. Ақмола облысындағы алтын кенішінің кесірі маңындағы Жолымбет кентіне тиіп отыр. Ондағы үйлер шетінен қирап жатыр, дейді тұрғындар. Европа тұрғындары қартайып барады. Онда қарттардың саны жеткіншектерден асады деген болжам бар. Елордада Digital Bridge 2023 форумы жалғасып жатыр. Бүгін халықаралық сарапшылардың қатысуымен панельдік сессиялар өтеді. Және стартап жобалар сайысының қорытындысы кешке белгілі болады. Форумнан тілшіміз Әл-Фараби Серіков тікелей эфирге қосылуға дайын. Әл-Фараби, қайырлы таң, сөз кезегі өзіңізде. Қайырлы таң, рахмет, Қуаныш. Бүгін Digital Bridge 2023 форумының екінші күні. Алда Қазақстанның цифрлық нарығы, цифрлық алпауыттар мен бәсеке, жасанды интеллект және логистика, 5G цифрлық трансформацияның қозғауыш күші және басқа да тақырыптарда панельдік сессиялар өтеді деп жоспарлануда. Және сағат 11-де әлемге белгілі венчурлық инвестор Тим Дрейпердің төрелік ететін Media Drapers американдық реалити шоуы басталады. Жалпы бүгін қандай қызықтар болады, толық ақпарат алу үшін Digital Bridge 2023 форумының баспасөз қызметінің жетекшісі Әсел Мизамқызына сауалдар қойсақ, қайырлы таң. Қайырлы таң. Ең бірінші сауалымыз, жалпы бүгінгі кеше қандай маңызды шаралар өтті, бүгінгі жоспар қандай? Содан бастық. Керемет, ең алдымен қазақ елін осындай ауқымды халықаралық деңгейдегі іс-шарамен құттықтаймын. Өйткені қазір әлемдік IT саланың назары Қазақстанда, қазақстандық стартаптарда, эксперттерде. Кеше өздеріңіз білесіздер, ең басты ол мемлекет басшысының қатысуымен пленарлық отырыс өтті. Әлемдік деңгейдегі сарапшылар, IT мамандар сөз сөйледі. Содан кейін президентпен one-to-one бетпе-бет кездесулер болды. Ірі компаниялардың шетелдік басшылары, сондай-ақ Google for Startups саммитін өткізді. Осында әлемнің 15 елінен келді түрлі өкілдер. Өздеріңіз білесіздер, Қазақстанның Google for Startups компаниясымен акселерация жүргізіп жатқан Орталық Азиядағы ең бірінші және әзірше жалғыз ел Silco Accelerator деп аталады ол акселератор. Және де онда Қазақстандық және Орталық Азияның стартаптары оқудан өтеді, және де шетелдік нарыққа шығады. Сондай-ақ көптеген панельдік сессиялар өтті. Өзіңіз айтқандай, негізгі бағыттар ол жасанды интеллект, AI деп аталады. Түрлі көрмелер, жәрмеңкелер, вакансиялар жәрмеңкесі өтті. Бірқатар меморандумдар мен келісімдерге қол қойды. Егер рұқсат етсеңіз, меморандумдардың қызықтысына тоқталып өтейін. Министр Бағдат Мусин және де паучер, бұл әлемдік бағдарламалау, программалау чемпионатының қорының басшысы кеше меморандумға қол қойды. Бұл да керемет сүйінші жаңалық. Келесі жылы, 24-ші жылы әлемдік чемпионат программалау бойынша дәл осы Қазақстанда өтеді. Сондықтан бұл үлкен жетістік, дайындық жұмыстары бүгіннен бастап басталып кетті десе болады. Рахмет. Келесі сауалымыз, жалпы бүгін қандай қызықтар күтіп тұр келушілерді, және қандай бүгін қызықты тақырыптарда, бағыттарда панельдік сессиялар өтеді? Негізі расымен форум екі күнге жоспарланған, өте ауқымды шаралар параллельді түрде өтіп жатыр. Бүкіл панельдік сессиялар, көрмелер, соның ішінде жаңа өзіңіз айтқандай әлемдік деңгейдегі миллиардер Тим Дрейпер өзінің американдық реалити шоу Мидзи Дрейперс деп аталады, соны бізде Қазақстанда өткізеді. Жалпы бұл венчур инвестор, Кремний алқабындағы аты аңызға айналған ірі миллиардерлердің бірі. Неліктен ол Қазақстан таңдады, сол туралы пресс-конференция өтеді түстен кейін. Ал сағат 11-де жаңағы реалити шоу басталады. Ол 4 үздік қазақстандық стартаптардың ішінен ең үздігін таңдап, Кремний алқабындағы бүкіл әлемдік стартаптар жиналатын жарысқа таңдап алады. Бүгін кешке қартай сол белгілі болады, қандай стартап Қазақстанның атынан Мидзи Дрейперс американдық реалити шоуға қатысатыны. Сондай-ақ Астана Хаб Батл деген керемет жоба, бұл IT стартаптар шайқасы десе де болады. Кеше полуфинал болды. 100 стартаптың ішінен 10 стартап финалға өту керек. Бүгін финал өтеді. Кешке қартай сол
без номинация бойынша жеңімпаз анықталады. Бұл 125 мың доллар жүлде қоры. Ақпаратыңызға рахмет. Я бүгін форумның қорытындысы бойынша жалпы үздік деп танылған стартап жобалар қаржыландыратын болады. Және де Digital Bridge Award халықаралық сыйлығы табысталатын болады. Мендегі бар ақпарат осы. Қуаныш, ақпаратыңызға, ақпаратыңызға рахмет. Форумнан тікелей байланысты әріптесім Әл-Фараби Серіков болды. Барлық башы үшін өз саласын жаңа деңгейге шығару маңызды. Даму қоры басқарма төрағасының орынбасары осылай дейді. Мұрат Бапаевтың айтуынша, жаңа технологиялар көз ілеспес жылдамдықпен дамып келеді. Қазір көріп білемін деген адамға ешқандай шектеу жоқ. Сондықтан бірқатар компания өз қызмет көрсетуін жеңілдету мақсатында цифрландыруға көшкен. Мемлекет басшысының тапсырмасы да, заман талабы да осы дейді. Он полностью оцифровал. Мәселен, біздің қоры кәсіпкерлердің субсидия алу үшін жеңілдетіліп отыр. Ол саланы цифрландырудың нәтижесіне жүзеге асты. Яғни бұрын қағазбастылық болды. Сондықтан өтінім беру процесі бір айға дейін созылып кетуі мүмкін еді. Ал қазіргі таңда өтінімді қарау процесі 21 күннен 3 күнге дейін қысқартылды. Міне цифрландырудың игілігі деген осы. Келесі жылы Қызылордада жасанды интеллект және информатика жоғары мектебі ашылады. Бұл туралы ғылым және жоғары білім министрлігі хабарлады. Бастама президенттің жасанды интеллект технологияларын дамыту жөніндегі тапсырмасы аясында жүзеге асады. Жоғары мектеп Қазақстан мен Кореяның бірлескен жобасы. Толығырақ Сеулдегі меншікті тілшіміз Владислав Цойдың бейнематериалында. Қорқыт Ата атындағы Қызылорда университетінде жасанды интеллект жоғары мектебін ашу жұмыстарына Сеулдегі ұлттық ғылым және технология университетінің мамандары көмектеседі. Кореяның ұлттық зерттеу қоры мен білім министрлігі 2029 жылға дейін жоспарланған бұл жобаға 1 миллиард теңгеге жуық грант бөлді. Киберқауіпсіздік, жасанды интеллект және компьютерлік ғылымдар бағыттары бойынша Кореяның осы университеттің мамандары келу арқылы және инфраструктуралық бағытта да қолдау болады. Бірінші кезекте біз өзіміздің мамандарды оқытатын боламыз және осы жақтағы шақырған профессорлардың көмегімен, әлеуетімен осы жобаны Қазақстанда жүзеге асырамыз. Жасанды интеллект технологияларын дамыту бойынша тағы бір жобаны Оңтүстік Кореяның Шинан университеті мен Алматы ішкі істер министрлігі академиясы жүзеге асырмақ. Алматы Кеңчал Академи Күпте Хақсылдеме. Алматыда өтетін халықаралық ғылыми конференцияда баяндама жасаймын. Сонымен қатар мен Алматы ішкі істер министрлігі академиясының студенттеріне кибер қауіпсіздік және жасанды интеллекті, цифрлы криминалистика, сондай-ақ үлкен деректер тақырыбы бойынша арнайы дәріс оқимын. Жасанды интеллектіні түсіну және пайдалануға дайындық болашақта басқару үшін маңызды деп есептеймін. Қорқыт Ата университетінің бірінші курс студенттері Сеул ғылым және технология университетінің бағдарламасы бойынша әлем алу үшін іріктеуден өтті. Қазір олар ағылшын және корей тілдерін жеделдетілген курстарына қатысып жатыр. Жоба аясында Қызылордаға Кореядан заманауи зертханалық құрал жабдықтар жеткізіледі. Осылайша Қазақстандағы жасанды интеллект және информатика жоғары мектебі Сеул университетінің филиалына айналады. Жоба өз кезегінде өзгелдердің студенттерін қызықтырып, Қызылорданы аймақтың IT орталығына айналдыруы мүмкін. Владислав Цой, Ольга Лян, Хабар 24, Оңтүстік Корея. Алтын виза егерлері қатары көбейді. Көрсеткіш 127% артқан. Алтын виза дегеніміз бұл Еуропалық одақ елдерінің экономикасына ақша салуға ниетті шетелдік азаматтарға берілетін рұқсатнама. Экономика және қаржы саласындағы өзге де жаңалықтар Бақыт Бағам айтарында. Армағайын, студияда Ербол Азанбек, алдағы 5 минутта Қазақстан мен әлем экономикасындағы басты жаңалықтардан хабардар етеміз. Ұлттық қордың активтері 3,7% артты. Негізгі өсім инвестициялық табыс есебінен өсіп, ақшаға шаққанда 2,1 миллиард теңгені құраған. Бұл биылғы 9 айдағы көрсеткіш. Нәтижесінде жалпы қордың активтері 57,8 миллиард долларға жетті. Ұлттық қор өсіміне себепші болған екі фактор бар. Бірінші, бұл доллардың жаһандық нарықтағы нығаюы. Оның индексі дамыған елдердің валюталық қорында 2,5%-ға дейін құнын көтерген. Екінші фактор, мемлекеттік жобаларды іске асыру циклын жандандыруға, яғни бюджет қаражатын игеруге байланысты импорттаушылар тарапынан маусымдық сұраныстың артуы.
Бұл туралы толығырақ сарапшы пікірін білдік. 60%-ға дейінгі облигацияларды әлемнің дамыған мемлекеттерінің мемлекеттік облигацияларына 30%-ға жуық акциясын мынау өте инвестициялық кірістілігі жоғары трансұлттық компанияларының акцияларына салу керек болатын болса, қалған 5%-ы алтын валюталық резервті және 5%-ы әртүрлі жобаларға салыну керек. Біз міне осы әдістемені тиімді қолданатын болсақ, онда біздің мынау 2030 жылға дейінгі ұлттық қордың қаражатын 100 миллиард долларға дейін жеткізу мүмкіндігіне жетеміз деп айта аламын. Қыркүйек айында үй сату бойынша 35 мыңнан астам келісім жасалған. Жаңа тұрғын үй бағасы 5.7%-ға өссе, пәтерлерді қайта сату керісінше 3.9%-ға арзандаған. Ұлттық статистика бюросының есебі бойынша жаңа үй бағасы өскен аймақтар Павлодар, Семей және Ақтау. Баға айырмашылығы шамамен 11.7%-дан 18% аралығында. Қолданыстағы баспана бағасы көтерілген қалалар тізімінде Қызылорда, Талдықорған тұр. Жалпы тұрғын үйді алып сату бойынша 42 айында 35398 мәміле жасалыпты. Оның ішінде 8000-нан аса жеке тұрғын үй, 26.5000 көп пәтерлі үй сатылған. Қазақстан үкіметі евробондтарды шығару мүмкіндігін қарастырып жатыр. Егер жоспар орындалса, онда оның саудасы 2024 жылдың жазында жүргізіле бастамақ. Негізі қаржы министрлігі еврооблигациялар шығаруды 2023 жылға жоспарлаған, бірақ сыртқы нарықтағы қолайсыз жағдайларға байланысты оның мерзімін шегеруге тура келген. Енді міне келесі жылдың 2-90-ына уақыт белгіленіп отыр. Онда да ұлттық банктің базалық мөлшерлемесі осы кезеңде қалай қойылатынына тікелей байланысты болуы мүмкін. Еврооблигациялар шығару ішкі нарықтағы қарызды жабуға ыңғайлы жағдай жасауы тиіс. Қазір Қазақстанның евробондтарының 8-ші шығарылымы айналымда жүр. Барлығының жалпы номиналы 2,2 миллиард евро. Қосымша 6,5 миллиард долларға бағаланғаны тағы бар. Олардың басым бөлігі 2018-2019 жылдары шығарылған. Қазақстандықтар шетелге 624 миллиард теңгеге жуық аударым жасап үлгерді. Қаржылық операцияның дені Өзбекстан, Ресей және Түркияға жолданған. Бұл биылғы қаңтар-тамыз айындағы көрсеткіш. Жалпы 2022 жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 9%-ға жоғары. Ал транзакциялар санын айтсақ, бұл шамамен 1,7 миллион операцияға тең. Ең азы 369,5 мың теңге. Сырттан Қазақстан шоттарын аударылған ақша көлеміне келсек, мұндағы көрсеткіш 2 есеге төмендеген. Қаңтар-тамызда 210,5 миллиард долларға аударым жасалыпты. Транзакциялар саны 27,2%-ға төмен. Орташа аударым 410 мың теңгеге жуық. Ал қазақстандықтар қайда ең көп ақша жібереді дегенге келсек, мұнда топ үштіктің басындағы Өзбекстанға 178,7 миллиард теңге аударылыпты. Ресейге 151,4 миллиард, ал Түркияға 142,6 миллиард теңге транзакцияланған. Әлемде алтын виза егерлер көбейді. Яғни Еуропалық одаққа мүше елдерге кіру үшін берілетін рұқсатты алғандар саны биыл 127%-ға артқан. Алтын виза бұл Еуропалық одаққа мүше елдердің экономикасына ақша салуға ниетті шетелдік азаматтарға берілетін ерекше рұқсатнама. Бұған дейін Еуропарламент аталған виза түрін мүлдем беруді тоқтатайық деген ұсыныс жасаған. Бірақ соған қарамастан одаққа мүше жекелеген мемлекеттер шетелдік инвесторларға беретін рұқсатнаманы көбейтіп жатыр. Әдетте мұндай виза Еуропаға жеке бизнес ашқандарға беріледі. Алтын виза беріп жатқан мемлекеттер көшін Германия мен Португалия бастайды. 5000 адам алып үлгеріпті. Испания 2462, Грекия 412 виза үлестірген. Ал ең аз рұқсатнама Италияда. Небәрі 79 адам алған. Назарларыңызға валюта бағамын ұсынамыз. Бүгінге осы, бізбен бірге экономика және қаржы саласындағы басты жаңалықтарды біліп табысты болыңыз. Ақмола облысының Жолымбет кентіндегі үйлер шетінен қирап жатыр. Елді мекендегі алтын кенішінде ұдайы жасалатын жарылыс салдары осыған әкелген. Үйлерін жамап жасқаудан шаршаған тұрғындар біздің арнаға хабарласты. Тілшімізді тыңдайық. Мы здесь жили, когда она треснула. Но потом она как начала еще больше и больше становиться от этих взрывов. Нам пришлось в соседний дом переехать. Бұл үй ірі алтын кенішіне жақын орналасқан. Онда бағалы металды өндіру үшін күн сайын жерасты және жерүсті жарылыстары жасалып тұрады. Үрейден әбден шаршаған тұрғындар баспанасын тастап кетіп жатыр. Дер кезінде екен. Бәлкім балалардың періштесі де қаққан болар.
переехали. Біз көшіп келген күнақ төбе құлады. Екінші, үшінші күндерде үй үргесі сөгіле берді. Жарылыстың салдарын көріп отырмыз. Бұл бір ғана мысал. Кеніш айналасындағы әрбір үйдің жағдайы осындай. Дүмпуді кейде көрші көше тұрғындары да сезіне декен. Мен үйім міне тап іргеде тұр. Шарбақ міне міне жерде агородқа бұйыл үшін отырғыз алмадық. Бәрі картошкалар бәрі спортшыны не болып шығады өскенде бәрі құрап. Яны құрамыз, ана жерде туалет талаға салғанымыз қаршы, үйде туалет бар. Соны бәрі құлап түсіп атыр. Взрывы. Дома трескаются. Құдды майдан даласында тұрып жатқандаймыз. Жарылыс оның соңы осы. Бесінші кенішті қазғанда үйімнің шатырын тас басып қалды. Біздің шағынымызды ешкім ескеріп жатқан жоқ. Смотрите, какая сильная пыль после взрыва. Это невозможно вообще. Запах невозможно. Ауылда жартылай бүлінген үйлер де бар. Оларды кеніште жұмыс істейтін компания сатып алған. Алайда Байтұрсынов пен Наурызбай Батыр ауылдары назарсыз қалыпты. Бывайда взрывы. Я, жарылыстар болып тұрады. Ауыр жүк көліктері жүреді, айнала шаң. Осының бәрі жақын маңдағы үйлердің тұрғындарына қолайсыздық тудырады. Біз компания басшыларына ескерттік, хат жолдадық. Олар бәрін жақсы біледі. Экология бөліміне де хат жаздық. Біз бұл мәселені бақылауда ұстаймыз. Алтын өндірушілер тұрғындарға кедергі жасайтынын мойындамай отыр. Олар өздері жасатқан сараптама нәтижесін алға тартады. Привлекли экспертов. Ауылдың бірнеше жеріне арнайы құрылғы қойып, кеніш жұмысының әсерін бақыладық. Шу жағынан да, сейсмика жағынан да нормадан асыру жағдайы тіркелмеді. Әдетте экологиялық аудит нәтижесі көпшілікке көрсетіле бермейді. Мамандар да тәуелсіз сарапшыларды жалдауға тырысады. Дегенмен сараптама нәтижесі шындыққа жанаспауы мүмкін дейді экологтар. Сейчас, к сожалению, өкінішке қарай заңнаманың өзі бастапқы ақпаратқа оңай қол жеткізуге мүмкіндік бермейді. Экологиялық бақылау нәтижелері ешқайда жарияланбайды. Ал оны бақылайтын ұйымдарды кәсіпорынның өзі жалдайды. Мұны объективті және тәуелсіз нәтиже деп атай алмайсыз. Кеніш пен тұрғын үй арасындағы қашықтықты денсаулық сақтау министрлігі белгілейді. Санитарлық қорғаныс аймағын орнататындар да осылар. Ал жарылыс жұмыстарына рұқсатты төтенше жағдайлар министрлігі жанындағы өнеркәсіптік қауіпсіздік комитеті береді. Қоршаған орта Қорғау қорғау экология министрлігінің міндеті. Қысқасын айтқанда, мәселені жеткізу үшін тұрғындар барлық тарапқа жүгіну қажет. Бұл мәселеден бізде хабардармыз. Мемлекеттік органдардың өзі нақты неге жауапты екенін білмейді. Себебі тараптар өте көп. Экологиялық сараптамада да мәселе бар. Мен жергілікті мемлекеттік органдардан ұзақ мерзімді перспективада егіс алқаптарының қалай өзгергенін, адамдардың денсаулығы қалай екенін сұраттым. Ешкімде нақты жағдайды көрсете алмады. Депутат сынаманы санитарлық қорғау аймағынан тыс жерлерден алуды ұсынды. Ал бейінді министрлік экологиялық аудит бойынша түзетулер әзірлеуге кірісті. Будет проводиться анализ. Кәсіпорын өзіне жүктілген барлық міндеттемеге талдау жүргізеді. Сосын біздің уәкілетті органның бақылау инспекциялық қызметі де ескерілетін болады. Оның бәрін салыстыра келе, біз кәсіпорынның қолданыстағы экологиялық заңнаманы қаншалықты сақтап отырғанын байқап, тиісті шешім қабылдаймыз. Экологиялық аудит ережесі келесі жылдың соңына дейін әзірленеді. Ал кеніш маңында тұратын тұрғындардың мәселесі әлі де өзекті. Мерей Мұратханқызы, Гүлнар Ерманова, хабар 24. Балқаш қаласындағы орталық ауруханаға 25 жаңа аппарат алынды. 2025 жылға дейін тағы бірнеше медициналық жабдық жеткізіледі. Енді тұрғындар Шалғайдағы облыс орталығына бармай-ақ жергілікті жерде сапалы ем қабылдайтын болды. Жабдықтау жұмыстары Дені сау ұлты жобасы аясында жүзеге асып отыр. Аймақтағы тілшіміз Ардақ Асылханұлынан білейік. Медицинада алтын уақыт деген ұғым бар. Жарақат алған сәттен бастап 60 минут ішінде ем қолданып үлгеру керек. Ол үшін дұрыс диагноз қойылуы аса маңызды. Мына әмбебап жәшік сол жұмысты мінсіз атқарады. Цифрлық аппарат бізде сол мезетте 30 минуттың ішінде бүкіл анализдерін талқылауға және де ол кісінің жалпы жағдайын тексеруге бізге үлкен мүмкіндік береді. Бұл аппараттың бізге қолайлысы жаңағы сақталған деректерді біз дереккөздер, яғни USB флешка арқылы дереккөзден жіберсек болады және де Zoom электрондық желісі Zoom арқылы біз онлайн конференцияға шығып консилиум жасатуға үлкен мүмкіндік беріп отыр. Ауруханада ана мен бала денсаулығына айрықша көңіл бөлінген. Жаңадан жеткізілген аппараттың басым бөлігі перзентханаға орнатылды. Енді соның көмегімен шала туған шақалақтар тез ширап қатарға қосылады. Мен балам екі оборудованиеде жатты. Біреу жабық, қазіргісі ашық. Жабықта ол бала демалмағаннан жатты ол жақта. Ол
баланың дамуына көмектесетін оборудование болды. Соның арқасында балам шырап, уже ашық оборудованияда вакуумда жатыр қазір. Өзі демалады, осы жаңағы жаңа оборудованияның арқасында өзі демалып, шырап бастады да. Қазір Аллаға шүкір қолыма алып ұстай аламын. Биыл Балқаш қаласындағы орталық ауруханаға 25 заманауи қондырғы жеткізілді. Енді бас ауырып балтыры сыздаған жұрт 400 шақырым жердегі облыс орталығына сабылмайды. Жергілікті жерде ем қабылдай алады. Ал 2025 жылға дейін тағы 2 миллиард 500 миллион теңгеге медициналық құрал жабдық алу жоспарда. Бірнеше УЗИ аппарат, эксперттік кластағы ФГДС аппараттары, колоноскопия аппараты, бронхоскоп аппараты, шала туған балаларға арналған жасанды тыныс алу аппараты. 3 данасы келді, сонымен қатар шала туған балаларды бірінші сағаттарда жағдайын жасарту үшін Т-система деген бар. Сол Т-система аппараты 5 данасы келді. Келесі жылы мұнда компьютерлік томография, ангиограф, МРТ аппараты алынады. Ең бастысы жаңа қондырғылармен жұмыс істейтін мамандар жеткілікті, 150 дәрігер бар. Балқаш өндірісі дамыған 9 жолдың торабында орналасқан. Әрі маңайында шағын елді мекен көп шаһар. Қаншама құрал жабдықты дәл осы ауруханаға бөлудің де маңызы осында. Қазір емханаға 50 мың адам тіркелген, ал аурухана осы өңірде тұратын 150 мың халыққа қызмет көрсетеді. Қазір ескірген ғимаратқа да күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ардақ Асылханұлы, Сайран Ақымбаев, Зарина Зұлқар, Хабар 24, Қарағанды облысынан. Биыл Жезқазғанда 80 балалар ойын алаңы ашылуға тиіс еді, алайда жауапты 4 мердігердің екеуі жұмысты кешіктіріп жатыр. Тұрғындар алаңдардың құрылысы созылып кете ме деп алаңдайды. Жезқазған қаласы бойынша 100-ден астам аулаға ойын алаңы қажет. Биыл соның 80-іне алаңқай орнату жоспарға енген болатын. Бұл мақсатқа 1 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінді. Мердігерлер ескі алаңдарды ерте көктемде бұзып тастады. Мен Сатпаев көшесінде тұрамын. Көктемде ойнап жүрген ескі ойын алаңды бұзып, орнына бетон құйып кетті. Бірнеше ай үзілістен соң бетіне жамылғы төседі. Қазір ол жерде ешқандай ойын элементтері жоқ. Сондықтан қаланың орталығына келіп ойнауға мәжбүрміз. Бұл ойын алаңының құрылысы мамыр айында басталған. Айналасы бір айдың көлемінде аяқталатын жұмыстар әлі жалғасып жатыр. Жалпы жоспарланған 80 алаңның бүгінге дейін небәрі 30% ғана орнатылды. Белсенділер мен ата-аналарының шағымынан соң ойын алаңдарын орнату жұмыстары қайта басталды. Бірақ ала жаздай аяқталмаған жұмыстардың қар түскенше бітеріне тұрғындар күмәнмен қарайды. Мердігерлер алдағы 2 аптада бітіреміз деп міндеттеме алған. Ал тапсырыс беруші тарап жауапсыз мердігерлерге қатаң шара қолданамыз дейді. Біз 38 ойын алаңын орнату туралы келісім шарт жасасқанбыз. Бүгінге дейін оның 6-ауын аяқтадық. Қалғанын қазан айының соңына дейін орнатамыз деп жоспарлап отырмыз. 31 шілде айында аяқтау тиіс еді, жасалған келісім шартқа сәйкес. Алайда жұмыстарын уақытында аяқтамай, қазіргі таңда оларға сотқа талап арыз жолданған. Біз оны жолықсыз мердігерлер тізіміне енгізіп, оларды уақытында орындамаған үшін өсімпұлдар қолданыламыз. Мердігерлер жұмыстың осынша созылып кетуін құрылыс материалдарының тапшылығымен байланыстырады. Қалай дегенмен келісім жасалған соң орындау міндет. Сондықтан күн райын беріп тұрғанда аяқтауға күш саламыз дейді. Егер осы мерзімде уәде орындалмаса, тапсырыс берушілер келісім шартты үзуге дайын. Елдос Кәкенов, Нұрбол Үздікбаев, Көлшахир Серікбаева, Хабар 24, Ұлытау облысы. Шығыс Қазақстан облысында рұқсат етілмеген жерге үйілген күл қоқыс азаймай тұр. Ғарыш сапары космостық мониторинг нәтижесіне сүйенсек, 9 айдың ішінде 280-нен астам заңсыз алаң анықталған. Мәселен, тек қана Ұлан ауданында рұқсатсыз төгілген 100 қоқыс үйіндісі жатыр. Бей-берекет шашылған қатты қалдықтарды уақытылы тазартып, тиісті жұмысты істемеген үшін 2 бірдей ауылдық округ әкімдері әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Әзірге заңсыз үйілген 130 қоқыс орны тазартылды. Жыл соңына дейін бұл шара жіті қадағаланады. Егерде осы шаралардың барлығы орындалмаған жағдайда, онда осы бір ай уақыт береміз. Осы бір ай уақытта, олар бір ай уақыт біткеннен кейін, олар бізге фотоматериал ретінде отчет жібереді, есеп жібереді. Соған қараймыз, және де егерде арыздар түскен болса, онда қайтадан сол жаққа барып қараймыз. Өскемендегі Оралхан Бөкей атындағы кітапхана жанындағы экоорталық жаңа жабдықтармен толықты. Енді қаладағы 66 мектептің оқушылары ауадағы зиянды қалдықтардың мөлшерін өлшеп үйренеді. Бұдан бөлек ауа мен судан сынама алып зерттеулер жүргізе алады. При помощи аспиратора мы изучаем концентрацию
Сейчас очень острая тема. Пайдасы зор болады. Қазір эко-юге автобус керек болып тұр. Себебі оқушылардың қауіпсіз жүріп тұруы маңызды. Бұған да демеушілер мен жергілікті билік көмек қолын созады деген ниетте. Ал қайырымды жандар алып берген 3D принтер мен санды құрылғылар қазірдің өзінде қажетке жарап тұр. Мен көп нәрсеге үйрендім. Бізге осы жерде айтты, экологияны қорғау керек. Себебі осы жердегі жануарлар да жойылып бара жатыр. Өсімдіктер жүріп бара жатыр. Сондықтан да оларды таптамай, өлтірмей, оларға зиян заттар келтірмеуіміз керек. Жасыл үй жұмысы өскелең ұрпақтың экологиялық мәдениетін қалыптастыруға бағытталған. Сондай-ақ ғалым Борис Щербаковтың арқасында Шығыс Қазақстанның Қызыл кітабы атты тұңғыш электрондық қор құрылып, экологиялық сабақтар, таныстырылымдар мен кездесулер жүйелі түрде ұйымдастырылмақ. Дәуренбек Бағдәулетұлы, Вячеслав Ведлугин, Дмитрий Пыхтин, Өскемен, хабар 24. Шетел жаңалықтары, таяу шығыста қарулы қақтығыстың әзірге тоқтайтын түрі жоқ. Израиль армиясы бас штабының мәліметі бойынша шабуыл салдарынан 1300-ге жуық азамат қаза тапты. 3000-нан астам адам зардап шеккен, ал Палестина билігі құрбандар саны 1500-ге жеткенін хабарлады. 6000-нан астам адам жарақат алыпты. Бүгін АҚШ мемлекеттік хатшысы Энтони Блинкен, Палестина ұлттық автономиясының басшысы Махмуд Аббаспен және Иордания королі екінші Абдалламен кездеседі. Тараптар қақтығысты тоқтату мәселесін талқылайды. Сонымен қатар Газа секторында кепілге алынған 10 шақты адамды босату жолдары қарастырады. Американың Кентукки штатында Форд компаниясының қызметкерлері шеруге шықты. Басты талап жәрдемақы мен жалақыны өсіру. Әйтпесе барлығы жұмыстан кетпек. Бірақ Форд басшысы Джим Фарли қызметкерлердің талабын орындау мүмкін емес екенін алға тартып отыр. Себебі мұндай жағдайда компания банкротқа ұшырайды дейді ол. Шеру 4 аптаға жалғасады. Қазір зауыт жұмысы тоқтап тұр. Айта кетейік, бұл зауыт Форд компаниясының Узвилдегі жүк көліктер шығаратын ең ірі филиалы. Франция тұрғындары энергия тұтыну көлемін 12% азайтты. Өндіріс орындарының оңтайландырылған қызмет қарқыны мен қашықтан жұмыс істеу тәжірибесі осындай нәтижеге әкеліп отыр. Сарапшылардың пайымынша тұрғындар үйлерінде жылу мен электр энергиясын аз тұтынады. Мәселен, жылу беру жүйесіне бірқатар өзгеріс енді. Қыстыгүні ғимараттардағы ауа температурасы 19 градустан аспауға тиіс. Тағы бір тиімді шара ретінде сауда орталықтары мен қала көшелерінде жарықтандыруды азайту мәселесі қолға алынды. Енді Франция 2050 жылға қарай энергияның 40% үнемдеуді жоспарлап отыр. Европа тұрғындары қартайып барады. Кәрі құрлықта келер жылдан бастап 65-ті алқымдаған қарттар саны әлі жасы 15-ке толмаған жеткіншектерден асады деген болжам бар. Бірақ қариямыз көбейді деп қуанып жүргендер шамалы. Өйткені еңбекке жарамды адам аз. Ал зейнеткер көп. Бұл әрине экономикалық жағынан тиімсіз. Тақырыпты тілшіміз тарқатады. Мамандардың Еуропа тез қартайып жатыр деп дабыл қаққалы қашан, бірақ кейінгі кезде бұл дағдарыс тіптен ушыққан. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының зерттеуі отқа май құя түсті. Бірлестік өкілдерінің пайымдауынша, келер жылы жасы 65 талқымдаған қарттар саны әлі 15-ке толмаған жеткіншектерден асуы тиіс. Қазірдің өзіне егде тұрғындардың үлесі еңбекке жарамды адам санына шаққанда 33%-ға жуықтайды. Тіпті 70 жылдан кейін бұл ара салмақ 60%-ға дейін өсуі мүмкін. Халықтың қартаюы бүкіл Европа үшін өзекті жайт. Десе де бұл мәселе әсіресе оңтүстік аймақта. Атап айтқанда Италия, Португалия мен Испанияда қатты байқалады. Мысалы, бір ғана Испанияны алсақ, ондағы тұрғындардың жартысынан астамының жасы 45-тен асады.
Себеп көп, қарияларға Еуропадағы өмір сүру жағып жатыр, бірақ экономика үшін ол тиімсіз. Қыруар қаржы зейнетақыға кетеді. Көп елде жұмыс күші әлден тапшы. Тағы бір түйткіл, жастар отбасын құрып балалы болуға асықпайды. Ойында тек мансабы, баланы бағып қағуға көп ақша кетеді деген түсінік кең тараған. Коронавирустан кейін біразының тұрмысы нашарлаған, жаһанды жайлаған қымбатшылық еңсе көтертпей тұр. Демографиялық дағдарыстың салдарын тартып отырған ел көп. Испанияда бала туу көрсеткіші күрт төмендеп кеткен. Италияда да осы жағдай. Грекия халқы да тез қартайып барады. Хорватияның білімді жастары өзге елдерге кетіп жатыр. Қартаю мәселесі Азияны да алқымнан алған. Жапонияда әрбір төртінші тұрғының жасы 70-те. Қарт қытайлықта көбеген. Бұл бір отбасы, бір бала саясатының салдары. Рас, 2015 жылы бұл талап күшін жойды. Қымбат баспанамен асқан білімді болуы жарысы да жастардың бала сүйіне кедергі. Мамандар жұмыс күшін жасанды интеллект алмастыра бастағанын айтады. Канада мен ақыш демографиялық мәселені мигранттар есебінен шешуге көшкен. Маман жетіспеушілігін жұмыс істеуге келген шетелдіктердің көмегімен реттеуді Еуропа ертеректе қолға алған. Десе де мұның бәрі қартаю салдарымен ғана күрес екені белгілі. Сарапшылар түпкі себепке, яғни бала туудың төмендеуіне көбірек көңіл бөлу керек дейді. Жұлдыз Атагелдиев, Әсел Абдықалықова, Досхан Қораз, Хабар 24. Осы атқа ақпараттар легосында келесі эфирде жүздескенше.